Шығыс Қазақстандық азаматтың үйінен ірі көлемде есірткі табылды. Полиция дерегінше тінту кезінде тұрғыннан ұнтақ пен түйіршік салынған 10 полимерлі пакетпен өлшеуге арналған таразы тәркіленді. Алынған психотроптық заттардың жалпы салмағы 250 граммнан асып түскен. Ұсталған күдікті соттың санкциясымен қамауға алынды. Оның үстінен 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыру жазасын көздейтін қылмыстық іс қозғалып отыр. Аталған факты бойынша Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 296 бабы 4 бөлігі бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру басталды. Есірткі құралдарын, психотроптық заттарды, олардың аналогтарын аса ірі мөлшерінде өткізу мақсатынсыз заңсыз дайындау, қайта өңдеу, сатып алу, сақтау, тасымалдау, 3 жылдан 7 жылға дейінгі мерзімге бас бостандығынан айыруға әкеп соғады.